Келесі жылдан бастап банктер арасындағы бәсекелестік күшейет. Себебі Қазақстанның қаржы нарығына шетелдік банктердің кіруіне рұқсат етіледі. Яғни қаржы капиталы жеткілікті банктер біздің елде өз филиалын ашылады. Бүгін Сенат Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің қаржы нарығы саласындағы заңнамасын үйлестіру туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасын қабылдады. Бұл келісім одаққа мүше мемлекеттердің нарыққа шектеусіз кіруін қамтамасыз етіп, мемлекеттік реттеуді жетілдіріп, бақылау мен қадағалауды күшейтеді. Ал банктер арасындағы бәсекелестік жөнінде Сенат төрағасы Дариға Назарбаева бұл отандық банктердің жұмысын күшейтіп, әкімшілік істі реттеуге мұрындық болатынын айтты. Әйтпесе, қазақстандық банктер шағын және орта бизнесті қажетінше қаржыландыра алмай отыр. Ұзақ мерзімге арзан пайызбен берілетін сома жоқтың қасы. Енді бәсекелестік орта қалыптасады дейді жауаптылар. Қазіргі кезде, мәселен, Қазақстанда 14 шетелдің банкілер жұмыс жасайды, соның ішінде Ресей банкілері де бар, Түркия банкілері де бар. Мәселен, Беларус, Армения, немесе Қырғызстан банкілерін ашатын болса, сонда біз айтамыз, бұл Еуразиялық одақта қазіргі кезде заңнаманы ратификациялап жатқан жағдай, бұл 5 мемлекет.